Жалған вакцинациясы паспорты мен ПТР анықтамаларын жасаған үшін жыл басынан бері 110 қылмыстық іс қозғалған. Бұл туралы президент қабылдауында болған ішкі істер министрлігі мәлімдеді. Ерлан Тұрғынбаев министрлік бөлімшелеріндегі жеке құрам қызметкерлерінің 96% екпе алған жеткізді. Сондай-ақ кездесуде қоғамдық орындар мен көшедегі қауіпсіздік деңгейі жоғарылағанына сөз болды. Соның арқасында кісі өлтіру, тонау, бұзақылық, қорлық, сондай-ақ кәмелеттік жасқа толмағандар жасаған құқық бұзушылықтары сан азайған. Қасым-Жомарт Тоқаев министрлікке басқа мемлекеттік органдармен бірлесіп, карантиндік шараларда қамтамасыз етуге ерекше көңіл бөліп, кәмелетке толмағандарға қарсы қылмыстардың тұрмыс саласындағы құқық бұзушылықтардың алдын алу және жол қауіпсіздігі бойынша жұмысты жандандыруды тапсырды.